Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгін біздің негізгі сабағымыз жемістер мен көкөніс өнімдерін өндіру негіздері тақырыбы жемістер мен көкөністерді сақтаудың теориялық негіздері деп аталады. Жемістер мен көкөністер негізгі жоспары, жемістер мен көкөністерді сақталғыштықтың биологиялық негіздері, сақтаудың оптималды жағдайлары, жемістер мен көкөністерді және картопты сақтаудың негізгі әдістері, қарапайым сақтау әдістері және сақтау әдістерінің жіктелуі деген сұрақтарды қарастыратын боламыз. Адамзат баласы негізінен жыл бойы, 4 мезгіл бойы жемістер мен көкөністерді балғын күйінде тұтынғанды жақсы көреді. Жемістер мен көкөністерді сақтаудың негізгі ең алдымен олар тірі нысан ретінде, тірі организм ретінде бұлардың биологиялық ерекшеліктерімен анықталады. Жемістер мен көкөністердің ұзақ уақыт сақтауға жарамдылығы негізінен екі түрлі көрсеткішпен сипатталады. Олардың бірінші сақталғыштық және сақталым деп аталады. Жемістер мен көкөністердің салмағын жоғалтпай, бұзбай және тауарлық, тағамдық және тұқымдық сапаларын төмендетпей, ұзақ уақыт бойы сақталуына қабілеттілігін сақталғыштық деп атаймыз. Ал сақталым дегеніміз сақтау нәтижесінде жемістер мен көкөністер көлемін жоғалтпай, сапасын өзгертпей, оларды өсіріп өндіру және сақтау маусымдылығының нақты жағдайдағы сақталғыштығының байқалуы. Жемістер мен көкөністердің сақталымы сипаттау үшін оларды 3 топқа бөлеміз. Бірінші, 2 жылдық көкөністер оларға бірінші жылы жер бетіне шығып, екінші жылы өнім беретін негізінен жемістер мен көкөністер жатады. 2 жылдықтарға көбіне көкөністер жатады. Бұларға капуста жатады, қырыққабат, сәбіз, қызылша және пияз, картоп жатады. Екінші жылдық, ал екінші түріне бұл шикілдеуік жемістер мен жемісті көкөністер жатады. Бұларға жемісті көкөністерге қызанақ пен баялды жатса, шикілдеуік жемістерге сүйекті жемістер жатады, және бұларға бұрыштар мен бақша дақылдар жатады. Үшінші түрі бұл жапырақты көкөністер, жидектер мен сүйекті дақылдардың шамалы бөлігі жатады. 2 жылдық көкөністер мен картоптың сақталымы бұлардың тыныштық кезеңінің ұзақтығы және олардың тереңдігімен анықталады. Тыныштық күйі бұл даму процесінде қалыптасқан генетикалық бекіген өсімдік мүшелерінің маусымдық қолайсыз жағдайлардан құтқару реакциясы ретінде қалыптасады. Бұл сақталғыштық жемістер мен көкөністердің сорттарының белгілі бір уақыт аралығында салмағын жоғалтпауы, фитопатогенді организмдермен зақымдалуы мен физиологиялық аурулардан зақымдануы жатады. Және бұлардың тауарлық, тағамдық, тұқымдық сапасының төмендеуі аз ғана мөлшерде болып, сақталу қабілеті барынша жоғары болу керек. Бұл жемістер мен көкөністердің өте маңызды шаруашылық және биологиялық көрсеткіштері. Көбіне жемістер мен көкөністерді біз сақтауға алатын кезде олардың пісуі, биологиялық пісуі және шаруашылық пісу кезеңі болады. Біз көбіне ұзақ уақытқа сақталатын жемістер мен көкөністерді биологиялық пісу кезінде аламыз. Яғни олардың толық піспей, енді пісіп келе жатқан кезінде жинасақ, біз оларды әрмен қарай ұзақ уақыт сақтауға, сапасын жоғалтпай, дәмін өзгертпей, фитопатогенді микроорганизмдерге, яғни ауруларға ұшырамауына, олардың сапасын жоғалтпауына жақсы әсер етеді. Жемістер мен көкөністердің өте стандарттарға сай өнім сапасының негізгі көрсеткіштерінің бірі болып саналады. Бұл сақталғыштық пен сақталым негізінен көптеген стандарттарға сәйкес қандай да бір жемістер мен көкөністердің өзінің сақтауға алынатын жемістердің мөлшері, олардың сосын жаңағы сорттарына байланысты, өсіру ерекшеліктеріне байланысты түрлі өздерінің негізгі талаптары бар. Сақталғыштықтың мөлшері сан арқылы білдіру үшін оларға ең бірінші қолайлы және экологиялық агротехникалық жағдайда өсірілген өнімнің ең жақсы сақталу жағдайларының 10% шығынын бергенінше сақталатын уақыты. Яғни біз сақталған өнімнің 10% жоғалса, біз оны жақсы сақталған деп есептеуге болады. Мысалы, ең көп білетін, мысалы, алманы сақтаудың бірнеше әдістері бар. Соның ішінде ұзақ уақыт сақталғышты, мысалы, апорт алмасы кең таралған, сақталғыштығы 5 айда өте қолайлы болса, өзі үйлесім тапқан, жақсы сақталған апортты 5 ай сақталғаннан кейін оның жалпы шығыны 10%-тен аспауы керек. Яғни бұл сорттың жақсы сақталғанын білдіреді.
келеді. Ал сақталым дегеніміз әрбір сорттың нақты өсіру және сақтау жағдайларына байланысты өзгерген сақталғыштығы. Сорттың нақтылы өсу мен сақтау жағдайлары қолайсыз болса, оның сақталымы стандарттарға көрсетілген сақталғыштығынан төмендеу болып келеді. Бұлар сорттардың сақталымы және тұқым қуалаушылықтың қасиеттеріне байланысты болады. Өсу мен сақтау жағдайларының арасында көптеген байланыстар бар. Осы себептерге байланысты кейбір шырынды өсімдіктер деп те атаймыз. Олардың құрамындағы судың мөлшеріне байланысты, кейбір судың мөлшеріне байланысты да сақталғыштықтың сақталудың да бірнеше себептеріне әсер етеді. Бұл зат алмасу процесінің жылдамдығының жоғары болуына, жемістер мен көкөністер тез пісіп кетеді, ескіреді және тауарлық сапасы, дәмдік құндылығы төмендеу процестерді тездетеді. Жемістер мен көкөністердің құрамындағы судың булануы басқа өсімдіктерге қарағанда жоғары болады. Бұл су булану сонымен қатар ауаның ылғалдылығы, жеміс қабығының қаттылығына да байланысты болады. Алма қабығының қаттылығы, орташа және қарбыз қабығының өте қатты болуы, бұл олардың ұзақ уақыт сақталуға бейім екенін білдіреді. Үшінші түрі жемістер мен көкөністердің микробиологиялық ауруларға қарсы төзімділігі төмен болып келеді. Олардың құрамында суы көп болғандықтан шырынды жұмсағында микроорганизмдердің дамуына, көбеюіне өте қолайлы орта болып саналады. Осы себепке байланысты жемістер мен көкөністердің сақталуы өте қиын. Оларды ерекше жағдайларда, әдейі арнайы технологиялар мен қоймаларда сақтаған жөн. Сақталғыштығына байланысты жас жемістер мен көкөністерді 3 топқа бөліп сақтаудың маңызы зор. Сонымен қатар шикілдеуік жемістер мен көкөністердің сақталғыштықтың негіздері, бұл топқа жататын дақыл жемістер мен көкөністер өсімдіктердің онтогенетикалық дамуының аяқталу кезеңінде пайда болады да шырынды жемістердің сақталуы өте төмен болады. Сондықтан жемістер мен көкөністердің дәміндік құндылығы ең жоғары болатын, одан кейін жеміс қаптың ескіруіне байланысты олардың тауарлық, тағамдық сапасы, физиологиялық, микробиологиялық ауруларға қарсы төзімділігі төмендейді. Жинағаннан кейін, пісіп жетілуі аяқталғаннан кейін жемістер мен көкөністерді қолайлы жағдай туғызғанда көп шығынсыз ұзақ уақыт сақтауға бейім болады. Жемістер мен көкөністердің пісіп жетілуі аяқталғаннан кейін жемістер қандай да бір қолайлы жағдайларда сақтауға да жарамсыз түрлері болады. Осы себепте мысалы алманың көп жағдайда жаздық сорттары ұзақ уақыт сақтауға келмейді. Себебі олардың пісіп жетілуі жиналған кезде, ағаштан үзілмей тұрған кезде аяқталады. Оларды піскеннен кейін жаздық сорттарын сол жаз айы біткенше жеп, яғни таусылу керек. Ал сақталу мерзімі ұзақ болатын күздік сорттары, қыстық сорттары тіпті сақтауға өте ыңғайлы болып келеді. Жемістер мен көкөністерді және картопты сақтаудың негіздері. Яғни жемістер мен көкөністерді сақтау, картопты сақтау, бұл көп жағдайда сақтаудың негізінен бірнеше әдістері бар. Сақтаудың негіздері танаптық сақтау әдістері, ең қарапайым әдістер бұл далалық жағдайда орналасқан бурттар мен траншеяларда, орларда сақтау әдістері жатады. Бұл екінші түрі арнайы салынған қоймаларда сақтау әдістері арнайы қоймаларда жүргізілген дұрыс. Бізде ең көп тараған түрі танаптық сақтау. Бұл танапта сыртта және сыртқы ауасы келіп, жаңағы салқындатып тұратын арнайы қоймаларда да сақтауға болады. Бұл ауа желдеткіштері арқылы белгілі бір тоңазытқыштағы температураны қалыпты ұстап тұруына байланысты болады. Егер көп жағдайда танаптық сақтау әдістері бұл далалық сақтау әдістерінің ең көп таралған түрі. Яғни бұл орлар мен траншеяларда сақтауға өте қолайлы түрі. Екінші қойма ішінде, яғни белгілі бір қоймаларда сақтау, қойманың ішіндегі температура мен ылғалдылықпен қатар ауаның газды құрамы өте қатты ескерілу керек. Мысалы, ылғалды, керекті сақтау әдістеріне байланысты, жемістер мен көкөністердің сақталуына байланысты таңдалу керек. Олардың сапасына, сақтау мерзіміне үлкен әсер ететін бұл экономикалық факторлар. Яғни біз далалық жағдайда бурттар мен траншеяларда сақтау
мысалы азық-түлік өнімдерін қоймаларға сақтауға қарағанда тиімді. Біз бурттар мен траншеяларда сақтау арқылы экономикалық тұрғыдан бізге тиімді болғанмен ұзақ уақыт сақтауға мүмкіндік береді. Ал екінші түрі бұл аз уақытта сақтайтын жай тоңазытқыштар және ұзақ уақыт сақтайтын реттелетін газды ортасы бар үлкен тоңазытқыштар болып саналады. Экономикалық факторларға байланысты бурттар мен траншеяларға салу көп қаражатты қажет етпегенмен, олар көп қол жұмысын қажет етеді. Сондықтан сақтаудың негізгі үш түрі белсенді түрде ауа ауыстыру, тоңазытқыштар және реттелетін газды ортасының болуы. Бұл әдіс сонымен қатар бурттар мен траншеяларға орналастырудың да өзінің үлкен негіздері, ол өздерінің негізгі қағидалары бар. Бурт дегеніміз бұл ұзына бойы жемістер мен көкөністерді жерге жайып сақтау, яғни олардың бетіне жұқа пленкалар жабуға немесе көп жағдайда сабан негізгі жабын материалы болып табылады. Ал траншеялар дегеніміз ұзынша келген ішін өнімге толтыратын орлар. Бұл да орлардың да өзіндік ерекшеліктері бар, яғни олардың да бетін көп жағдайда сабанмен жапқанның сабанмен жабудың негізгі себебі бұл үсікке шалдырмауға, сосын көп жағдайда ауа ылғалдылығын өзіне жақсы сабан тартатын болғандықтан осы сабан жабыны көп жағдайда қолданылады. Бурттар мен траншеяларда жемістер мен көкөністерді орналастыруға қойылатын негізгі талаптар, олардың орны жеңіл топырақты, шамалы ылдилау, таза болу керек. Сосын тышқандар, кемірушілер мен олардан алыстау орналастыру керек. Сонымен қатар үлкен жолдарға, трассалардан қашықтау болу керек. Яғни кезге траншеяларға белгілі бір қораптармен жиналған кезде ешқандай кедергі келтірмеу керек. Сонымен қатар өнімді сақтаудың өзінің ерекшеліктеріне байланысты негізінен көп жағдайда сақтаудың жемістер мен көкөністерді бұл үлкен көлемдегі траншеяларда, орларда, белгілі бір тоңазытқыштарда, қоймаларда сақтаудан бөлек үй жағдайда сақтаудың маңызы өте зор. Яғни жемістер мен көкөністерді сақтаудың теориялық негіздерінде қорытындылайтын болсақ, бұл негізінен 4 жыл бойы балғын күйде жемістер мен көкөністерді бұзылмай, салмағын жоғалтпай, құнарлығын жоғалтпай тұтынудың негізі болып саналады. Сондықтан сақтаудың негізгі түрлерімен таныстырып өттік. Енді бақылау сұрақтары: картоп сақтаудың негізгі технологиясын, сосын капуста сақтаудың, қырыққабат сақтаудың ерекшеліктері, тамыр жемістері сақтаудың қағидалары, пияз бен сарымсақты сақтаудың маңызы, үй жағдайында алма мен алмұртты сақтаудың жолдары деген сұрақ. Жақсы, сау болыңыздар.